Мы не богаты, но кайфуем, как депутаты. Давай, секрет, секрет. На расслабоне, на чиле. Мади, бундай умер, ай, чрахат, хоя. Просто, ата, ата. Не деген умер, был, ата. Без байп кеттік. Міне, нанғара бізде ата осында үйіміз бар, ата, деп. Рахаттамаймыз, амады, йо-майо. Кәдімгідей, өмірдің рахатын көріп отырқ қой. Үйжек қысқарсы бітік біткен қой, бізді Радмирді жаз боп көткен қой. Байқадың ба? Қар дейтін кәдімгідей еріп кеткен. Чот, амады, бизнеспен алсамызды конкретіне, ақшан бар қой, 1 миллион. Дайын тұр ғой, дайын тұр ғой, Ламборгини дайын ғой. Қанша қазондап жүрейін? Бұл да, айфонды қолына алып жүрме, водителің бар ма еще сен? Мә, мощный, мощный. Алло, привет, я жду тебя. Ема, сен дейтін кәдімгідей крутойсың ғой, а? Конечно. Ема, анақтан біреу жүріп кетір ғой? Мына кім тағы да? Вы кто? Это мой дом, ушли отсюда, быстро. Что сделать? Вади, қашық қырсыз, свалили? Қашығым, да, үйдің иесі кім қапты ғой, ой-ой. Бәріне сәлем, достар, бүгінгі видео қош келдіңдер, сәлем келген Рамазан. Бүгінгі видеода біздер GTA 5 Радмир сегодня ойнап жалғастыратын боламыз. Короче, бұл жақта біздер дейтін демалып жатыр едік кайфпенен, иә, Мади? Нормально демалып жатыр едік, кайфты бұл жерде просто. Ну, үйдің иесін барып жоғын білген жоқпыз ба? Ана жақта бір адам жүргенін білдік негізі, бірақ та үйдің иесіне шығар деп өзіміз рахаттанып шолып жүргенбіз ғой. Енді келіп тұрғанын қарсақ қу жер. Короче, достар, әңгіме сегодня ойнауға жалғастыратын боламыз. Сіздер бомбажын сериясын көп күттіңіздер. И және де менің қасымда Мади, және де Алмат деген жігіт бар. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсың, амансыңдар ма? Аман ғой, аман. Достар, короче, бүгінгі видеода біздер өзімізге жаңа үй сатып алатын боламыз. Ол үйді неше доллар қаламыз, Мади? Почти бесплатно, бірақ доллар қаламыз. Өйткені бізге подписчик үй подарить етпекші, достар. Біз бағана, короче, ойында ойнап жүрген кезде подписчигімізді жолықтырып қалдық. И ол бізге үй подарить еткісі келеткен. Прикинь, өзінің үйін бізге бергісі келіп тұр. Енді біз соның енді қалай отказать істейміз, айтшы, иә, подарықты дұрыс па, Мади? Қуана-қуана кәдімгідей подаркіні өзімізге қабыл аламыз ғой. В общем, ол баланы ата Алмат, осы Алмат деген жігіт бізге көмектеспекші. Алмат, что там, үйді бересің ба бізге? Иә, үйді беремін, гүл. Бірақ бұл Бомжский районда енді. Бомжский, біз райынсы бізге үй болса болды. Жалпы қандай мақсатпен бізге берейін деп отырсың оны? Сол сендерді алдында YouTube-тан көргем. Аха. Өздерің ойын келіпсіңдер, новичок болып, сол берейін деп отқан үйді. Базарық, базарық, осыны қазақтар ойламаса кім өледі бізді? Сөз, рахмет қой. Қолын саударамыз ғой, не істейміз ғой, новозилия жасаймыз ғой қазір. Болды, әр қазағым жалғызым деп сол. Мә, әр қазағым жалғызым дейді, базар, респект, респект. Алдыңғы видеода барлығы жазып жіберді, новый машина алыңдаршы, новый машина алыңдаршы. Достар, бізде новый машина алуға ақшамыз патчи жетеді. Менде қазір қалтамда 129 мың ақша. Оны, короче, біздер охотадан көтердік. Және де 30 мыңда тағы да бір подписчик берген болатын. Сөйтіп, в общем, ақша, достар, кәдімгідей көтердік. И енді смело новый машина ала берсек болады. Бірақ оны келесі серияда ма, в общем, көреміз, достар, қай серияда алатынымызды. Ал бүгінгі серияда біздер үй алатын боламыз. Так что, кеттік машинаға отырайық өзіміздің керемет драндулетімізға. Ананы қайқа саламыз, айтпақшы, Мади? Багажник отырасың ба, бауырым? Отырмайды ол, жатады ол. А, жатады екенсің ғой багажникке. Қазір багажникті ашып жібереміз. Давай, кір. Жатып алсаң жайғасып кәдімгідей удобно іші. Нормально ма? Нормально. Нормально болса болды, кеттік онда. Бүгінгі видеоның спонсоры Bigsbet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тікетіндер болса, мен Рома деген промокодында регистрацияға шығанда сіздерге алғашқы депозитке 25 рубль, яғни 150 мың теңге бонус берді. Сілтемесі закрепленный комментарийда. Достар, сразу видеоға лайктарды басуды ұмытпаңдар. И арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Міндетті түрде подписаться деген қызық кнопканы басып, сол кезде сіздер менің каналымнан осындай видеоларды жібере алмайтын боласыздар. И комментарияға керемет пікірлерін жазып кетіңдер. Жалпы бомба жайлы анау мынау тағы да әр видеода айтыңдар. Бомба қашан шығады, бомба шығады, ВК-дан да, Инстаграм да, бүкіл жақтан жазасыңдар, ё-моё. Айтпақшы, анадан улицаны алмаппыз ғой. Братан, метка қойып жүрсің, метка. Қайықта сен үйін. Все, метканы қойды енді. Короче, достар, біздер сары меткамен баратын боламыз. Так, қай районда орналасқан екен көрейікші. Так, мінекей, осы мынау район ба? Ема, мынаяқта таза бомжар тұратын район ғой, Мади. Короче, ана кольцоны білесің ба? Кольцо районда типа гетто сияқты. Бірақ бомж район, короче. Ол жақта, в общем, автобус үйлері ма, в общем, сондай, достар, қазір бедный район өте. Қазірге көрсем, сол районды қандай үй кездеткен, ой-май, өзінде қобалжып тұрмын бар ғой. Мади, жалпы негізі айтамын да, музыка тыңдаушы новый машина алу керек еді. Мына машинада қарсы несін қарсы тоғы шашылып отыр ғой, мынаяқта дым, магнитофон дым жоқ қой даже. Ана сенсорный экранымен бір ешкі алып алғанда ғой, дерзкі болып жүр. Мынау не деген дүркіретіп отыр. В общем, ақша жинауымыз керек қой бізге. Мади кәдімгідей пахать етіп ше бизнес жасауымыз керек. Қазір өзімізге үй алып алсақ енді, ой-май, үйді вот енді үйді бірінші очередь үй болса болды бізге.
Одан кейін енді жақсы-жақсы енді. Дамаймыз ба? Достар, давайте комментарий жазып кетіңдер. Біздер келесіде қандай машина алайық. Бізде жалпы өзімізде 129 мың ақша. Мади екеуміз қосқан кезде примерно енді 200 мың шығатын шығар деп отырмыз енді. Қандай машина алуға болады? Давайте комментарий жазып кетіңдер. BMW ма, Mercedes па? Андай BMW-ның ескі-ескі түрлері бар. Жалпы автосалонға барып қарау керек еді, Мади. Қандай-қандай машина бар екен. Сеуж районға азаппыз. Ема ана районды көрмеңіз бе? Жап-жақын. Осы бар екен. Бірақ қаладан өте алыс екен, Қалада жаман алыс. Ана әлі жат. Багажиксің қапты ғой. Айтты ғой, багажиксің қапты. Так, мынақта неке бізде райончик осы. Йо-майо, мынақта бәрі шіріп атыр ғой, қирап. Өңшін бомж тұратын райондар сияқты екен, кәдімгідей. Ема, ана қарсаш, мынадай автобуста тұрамыз біздер. Нені автобус өзі не ол? Опа, көршілерімізді қара. Опа, новый соседи, что ли? Кет командасы қайдағы соседтермен. Соседтерін. Соседтер что-то амандасы қызы келмейді сияқты ғой бізді. Бізді көріп сразу қашты ғой. Айтпақшы мен киініп алмасам, айтпақшы. Йо-майо. Айтпесе киімсіз жүгіріп жүрмін ғой кәдімгідей. Пальтомды шешіп қойып, осындай кожинкамды кисем, даже кожинканы да киіп қажеті жоқ. Өйткені дала өте ыстық достар. Қар дейтін еріп кеткен размер кәдімгідей. Қазақстандағындай, Қазақстанда тоже қар жоқ қой. Сол сияқты. Ема, Мади, сен дейтін кәдімгідей крутой болыпсың ғой, мафиозник болыпсың ғой. Алма, что там үндемей қапсың ғой? Сен вот мені үй ғой. Қайсы үймен таныстырып кәдімгідей таныстырып жүрсің ғой. Міне сырты осы енді. Сырты, сырты ма? Ана арты бар ма, ондай несі арты саған? Особняк дейді ғой, сондай сондайлар бар ма? Фонтан дейді ғой. Ондайлар. Қайсы особнягын көрейікші артқы? Айба, не деген особняк мынау? Йо-майо. Концерт болып жатыр ғой мына жер. Демаламыз ғой дейді. Опа, че там концерт ұйымдастырамыз ана жақта? Концерт ұйымдастырасың ғой мына жақта, иә, демалып кәдімгідей. Панцир жасаймыз, панцир. Е, панцир, панцир жасау керек қой, жақта айтпақшы подписчиктермен. Фан-встреча, досы, кәдімгі жасау керек сияқты. Что там жасаймыз да фан-встреча, размердағы бүкіл қазақтар жинап. Мади яқта кәдімгі отырып концерт несесек болады екен, е? Қайсы өлең айтып жүрші, Мади, сахнаға мініп. Тикток билеп жүрші, давай, Мади, тикток түсіреміз, давай. Т-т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 
давай, шап, конечно, Мади, шап. Оп. Давай, давай. Аплодисменты, аплодисменты. Молодец, молодец, Мади. Котпинді күшвилеп қойдық. Все, все, Мади, кеттік. Үйді сатып алайық. Барып, кет, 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 жүр. Тез үйді көрінгеп тұрмай. Сатып алайық па? Е. Все, Мади, маймыл, ё-моё, түс. Ал, жігіттер, сендер алдандыңдар. В смысле алдандыңдар? Бұл емес, мен артына жүрмін. Бұл емес дейсің ба? Мынай, мынай. Мынай? Ай, бай! Йо-майо, Мади. Е, мына тойшыда үй ма, мына үйге? Көрінген ит те кіре береді ғой мына үйге, а? Мысық та кіріп кетеді, ит те кіріп кетеді. Даже любой бомж кіріп кетуі мүмкін ғой. А, Мади? Жайғасып отырасың ғой, мен де отыра алмын яқты. Е, осы үй дейді, мен кәдімгідей шын үй бере ма десе, мә, ана алдап кеткен ғой біз кәдімгідей, а? Тастап кеттік. Кім алмады? Серьезно, осы үйді алып келді. Осы үйге алып келдің ба сен? Ал, жігіттер, енді шындықты айтайын сендерге, мен жүріңдер артынан осыны берейін. Осыны берейін дей ма? Прикол ұстап атқаным. А, прикол ма? Бәсе, ё-моё, айтпесе бізге бір говно бір үйді берейін ма десем? Осы үйді қазір иесін көрейікші, бізде Алматы Рахметулла дейді. Қазір енді Алматы бізге осы үйді подарить етеді. Қараңдар, осы автобустың іші ма, бір нәрсе не деп тұр ана төбесінде? Борн Ин Иса деп тұр ма, в общем сөйтіп жазылып тұр. Мади, мен жалпы ойлап едімше осы размерде біз үйсіз өмір сүретін шығармыз деп. Даже үй болатын уақыты болды екен ғой. Вот мінекей бізге 1 долларға сатып жатыр. И принять. Вау, Мади, все, бізде үй бар енді. Все, все, рахмет, ал душ шығы, братан. Ема, базары осындай қазақ бауырларым болмаса кім бадар деді маған. Кеттік, үйін шегірек ал. Ема, онан іші. Хо, е, күшті ма не? Кухня жалпы нормальный сияқты, е, Мади, қараш, кәдімгі үйдің сырты кішкентай онша емес болған менде, үйдің іші әдемі екен, е. Сырты жаман, іші тәтті дейді ғой, сондай сияқты ғой, вообщем, е. Танкі бәрі тұрына сөйлеп. Танкі, ена, кезінде. Е, братан, сен неше айында БКС-ді, там, анау мынау, ФИП, сондайда жұмыс істемейсің, полиция мына жақта өнішен. Иә, иә, иә. Қойшы да ананы. ФИП-та істеймін ғой. ФИП-та істеймін ғой, шатасып кеттім, БКС-де, БКС-де. А, БКС-де да істейсің, полицейскийсің ба не? Иә, полицейскийсің ба. Бәсе, мынаны қараса, ё-май, кәдімгідей. Полицейский нелердің вертолеттері тұр, машиналар тұр, бронированный. Қазір бөлімде наручник қалып кетіпті, көрсетейін сендерге. Қойшы да ананы. Наручник дейді ғой, рум тур кетіп жатыр, достар. Мына жақта спальня екен, базырық. О, Мади, ей, мынау қайтады. Қалып кетіпті ғой. Мади, абайла сені төсекте қинауы мүмкін. Все, жігіттер, мен кеттім. Алма, дальше өзің наручникпен, давай, давай, Витальчик. Өздерін істейсіңдер ғой. Ойнап айтам, ойнап айтам. Крауд не тұрған қарасай. Кроватьта не тұр? Ё-моё, мына Алматының ұятсыз ғой. Алмат? Ұялмайсың ба? Не журналдар мынау, а? Қайсы қайсы? Мынаяқта пиво, не мынау? Не журнал мынау? Төсекте жатқан. Кеше сәл
Бірек заттар болтан еді. Ай, жаман маласын, жаман мала. Бірек заттар. Мынау не гомота екен, опа, ванны. Ема, ванны да тоже адемке, нормально, е? Сен суға түсуаса, сен біразан соң, е? Айтпесе, сағасып тұрсын ма, дей? Бізде бүгін кешке жага-жага олайын деп тұрған сияқты ғой, а? Кешке қазақ тұрамыз алтыншы. Е, клуб болайын деп тұрған яқта примерно, подписчиктер саған сәлем айтады ғой, бошым. Короче, бәрі саған рахметін айтады қазір. Давайте, достар. Я, давайте, достар, комментарияға Алмат рахмет от души деп жазып кетіңдер. Үй үшін, үйге от души деп жазып кетіңдер. И сөйтіп мен алғысымды сіздер арқылы білдірейін Алмасқа. Ой, Алматыға. Ал Алмат, бауырым, енді бұл үйден сен кета ғой. Құр бар деп. Құр жерсе не сразу. Үйді алып алып. Жақсанда жігіттер. Давай, онда жолығамыз ғой тағы да. На связи ғой, на связи. Все, жақсы, давайте жігіттер. Все, давай, от души. Давайте мен кеттім. Біз үйді жинастырайық өзіміз. Шай ішіп, қонақтар кетті дегендей өзіміз. Өзіміз шай ішеміз. Кератамыз. Әйтеуір кетті ғой, достар. Ой, кеткенін қалап отыр едім бар ғой. Деп өтірік айтып отырсың да, достар, шын мәнінде от души просто Алмат деген балаға бұндай үйді ешкім подарить етпейтін еді. Егер де Алмат подарить етпегенде, біз даже Радмирді үй алмайтын едік, өйткені үйлердің бағасы өте қымбат. Хотя мынандай үй ішінде шүкіршілік етейік, иә, Мади? Дұрыс па? Қаны ішіне? Е, айтпақшы, неғақты бізде хранилище бар екен ғой, хранилищені көрейікші. Не бар екен ішінде, или ішінде жоқ? Не бар екен? Опа, ой, онша емес заттар ғой мынау. Номерный знак, акваланд, удочка, алый молния ме? Еманята. Опа, бананка дейді. Серьезно, Мади? Прикинь? Неақты, короче, қымбат киімдер бар екен. Air Force One Sky деген кроссовки қымбат тұратын, бірақ тағы женский түр екен. Платья Gucci дейді. Йо-майо. Платья Gucci дейді қақтын алып жүрмін ау? Білмей. Қызды кінау деймін. Қызымен тұрған басы онда. Қыз шақырады ғой бұл, үйіне айтпақшы. Так, короче, достар, қымбат киімдерді алып алдым. Енді осыларды киіп көрейікші, қандай киімдер екен. Ой, мына простой киім екен ғой, ой-ой. Одан кейін бізде длинный майка дейді. Длинный майка. Опа, мынандай екен аға, но бізде енді қымбат тұратын киім емес пе, е? Білмеймін. Свитшот деген киім бар екен. И айбай, мына киімді қарасай, Мади. Тасовканы қара. Базар жоқ, әдемі свитшот екен. Одан кейін бізде бананка, Хэллоуин. Ой-ой, достар, мына қарандар, короче, бізде осы сумка. И бұл Ақылбектік. Ой, қаяқтағы Ақылбек? Не деп кеттім мен мында? Аты кім еді бағана баланың? Алмат па? Алмат қой, е? Алматы заттарыма қайтарып береміз, не істейміз? Или бізге подарки қалдырып кетті ме? Кім біліп атыр? Келіп болсаң өзі келеді десе? Иә, ұмытып кетсе келеді ғой. Все, достар, онда осылай жүрейін деп тұрмын ғой мен. Осындай сумкамен және де осындай свитшот әдемі жарасып тұр просто. Е, Мади, ана киімдерді таратып жібереміз ба қыздарға? Қыздарға подарок жасаймыз ба Новый годқа, қалай ойлайсың? Қанша тұрады олар, вообще қанша тұрады? Короче, достар, мынақта вообщем қыздарский одеждалар бар. Соларды вообщем біздер қыздарға подарок жасаймыз ба деп отырмыз. Е, сатып жіберейік та, не істейміз тегін беріп? Дұрыс, сатпа. Я, дұрыс, неге сатуға болады пайды, е? Сатып жіберейік, ана қымбат сияқты ғой, Gucci деген. Сол, достар, иә, қымбат бұлар. Пайды сатуға болады, ал біздер болса бесплатно деп отырмыз. Негізі халявный киген затты сатуға болмайды ғой негізі. Енді болады. Вообщем, бүкіл қыздардың киімдерін алып аламыз и қазір сататын боламыз оларды. Ал енді үйдің арендасын төлеп тастадық, $300 дейді күніне и 8 күнге біздер төлеп тастадық. Все, достар, үй құтты болсын. Ал Мади, кеттік сыртқа шығайық біздер. Сыртта не болып жатыр екен, біздің торнадамызға отырайық и қазір, достар, біздер жаңағы киімдерді сататын боламыз, платьяларды сөйтіп вообщем ақша табуға тырысатын боламыз. Если алмай жатса, білмеймін, енді бесплатно бере салатын шығармыз, өйткені бізге керек емес қолында киімдер. Мади, жаттап ал, енді осы районда біздің үй бар енді. Осы жақта кешке вечеринка ғой, всегда вечеринка жасаймыз ғой. Соседтермен жалпы танысу керек еді, соседтермен танысу керек еді, соседтер жоқ па екен мынаяқта? Көршілер, сәлем көршісі деп тұрайтын деші. Вообщем, достар, біздер қазір қыздарды іздестіретін боламыз, в поисках девушки болады ғой, короче. И сол киімдерді сатып байып кетпейміз, Амади, е? Бір Gucci-ді миллионға сатып. Қандай Gucci вообще? Білмеймін ғой, білмеймін, бір Gucci деп тұр, әйтеуір Gucci деген аты бар, енді Gucci-лар қымбат тұрады ғой. Gucci деген аты бар деймін. Мә, Мади, ойлашы, если платье өтіп кетіп жатса, сатып алып біреуге сатып жатса. Иә, еш қалып алатын, ема, арманым жоқ еді. Опа, награда промокоды Рома получена дейді, достар. Вообщем, бізге промокодтан ақша түсті, базар жоқ просто. Йо-майо, Мади, прикинь, промокодтан ақша түскен ғой маған, $75,000. Достар, айттым ғой сіздерге, промокодтан ақша түседі деп. Вообщем, сіздерге тек қана мен промокодын жасаңдар болды осы себебі кіретін кезде. Реферальный системаға кіресіздер и сол кезде мен промокодымды жасаңдар. Короче, үйретіп кетейін, реферальный системаға кіресіңдер, осы жаққа ағылшынша Рома деп жазасыңдар да активировать дегенді басасыздар. Сол кезде сіздерде промокод активировать етіледі и сол кезде сіздерге ойынға кірген кезде ақша беретін болады. Егер де Радмирді жазаларың келсе, сендер описаниядан скачайтсеңіздер болады. Так, енді қыздар қаяқта вообще, а? Қыздарды қаяқтан табамыз өзі? Опа, неқта, біздікіне машина жүр ғой. Опа, Лиля! Қыз кетіп жатыр ғой. Серьезно, иә, қыз. Прикинь, дәл біздікіне машинамен. Бас. Қай, баратын. Е, біреу тесіп жатқан сияқты ғой анаған, е?
Эй, най. Ана қыз ба, серьезно? Или парик киіп алған ба? Барс, көр, жақындашы қасына. Мына қызың кәдімгідей басты ғой, тоқтатпайды ғой кәдімгідей, а? Кәдімгідей. Артынан келік кетті ана. Йо, келік жабысты ма? Жоқ, жабысқан жоқ. Аңғар келік пайда тоқтатып отыр, е? Е, мына келік артынан алмай қойды ғой, е? Еу! Йо, мына келігіне. Нормаль машина көріп болмайды, Роман. Соға жете алмай қойдық қой, опты кедік. Ана кетіп жатыр, қара келіктің артынан кетіп жатырмыз осылар. Ана қызда жоқ болып кеткен, короче. Байдалаға кетіп жатыр. Қайда барып жатқанын білмеймін. Қазір қыз дейтін бізді алдап, кәм неге тығып жібермесін ловушкаға? Тонап кетпесін ғой бізді. Ана, көрін. Так, біздер жолды қысқартамыз. Осындай мен. Опа, е, бой. Е, ма, жестко, мать спалды машамыз. Ха-ха, қыз ұстап алдық қой сені. Так, давай дейін, очередь тоқтайық енді. Девушка. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня к вам предложение, можем поговорить наедине, пожалуйста? Да, конечно. Кеттік қызбен сөйлесіп қайтайық, мади. Сен алармен сөйлесіп тұр конкретно? Осылармен сөйлесіп тұршы, не үшін артынан баратыр. Мен өзімін қызбен сөйлесіп қайтайын. Е, ана қызым машинасын көрмей ме? Біздікіне. Кстати, у нас машины одинаковые. Да, я заметил. У меня к вам предложение. У меня есть платье. Не хотите его покупать? Куча платья все есть. 3-4 штуки есть. Примерьте, пожалуйста. Так, мен аған қазір берейін деп отырмын. Платье Gucci 20 дегенді бердім. Қазір көрігі қалай болады екен мына қызға. Ай, башым, фигурасы әдемі екен мына қыз енді. Ой, бай, қарамандар, ой, шешіп отырған адам на месте, а? Так, киді ма, киген жоқ қой әлі. Қарамайды ма? Вай. А есть другой цвет? Голубой мне не идет. Голубой не идет? Сейчас, еще платье есть, подождите. А, платье, бытып-то прикинь, топик деген бар екен. Примерьте это. Это, топик, короче, топик. Ой, бай, харамайық. Мынау кәдімгі на месте шешініп отыр ғой, а? Киінді ма? Опа, киінді ғой. Вау, это тоже нормально. Это примерьте вот. А, это красиво. Да. Это штаны примерьте теперь. Так, енді ана киімді киіп көрсін, штанайды. Ол қандай штан екен? Қазір тағы да шешім. Уф, а, жоқ, на простой. Это простой. Ой. Тогда примерьте эту вот это. Вот это чёткий. Но гадмин на месте шешіп саватыр, я мади. На месте шешіп саватыр. Так, енді. Опа. Ну да. Так, енді кроссовкиді берейік ана қызға. Мына кроссовкиді киіп көрсін, қалай жарасам ба, жараспай ма? Так, всё бердік. Мына қазір каблугын, аяғында каблугын шешіп тастады. И қазір киіп көрсін аяқ киімді жалпы. Ойба, жараспай қалды. Кроссовки классные. Надень синие юбки. Да, синий платье. Надень. Ой, ей нормально было. Еды четкий был. Вот это четкий, нормально. Лиля, ну ты знаешь, что эти платья, одежды очень дорогие. За сколько можешь купить? Мы эти одежды продаем. 65. О, 65, а списан Дима? Вот, нормально. Давай. Бизнес, жігіттер, ебой, бизнес. Алпыс бес мың алам дейді. Мынаны машинасы бізден бірдей екен, намен танысып алып, үйреніп бақтық па дейміз, а? Что-то? Кімге жіберіп отырмын ақшаны? Саған жіберіп отырмын? А, саған бердім ақшаны? А, маған бере ма десем, ебай. Давайте познакомимся, Лиля. Меня Рамазан зовут. А сколько вам лет? 23. Ебать, нормально. Бізден үлкен. И бізден үлкен екен. Менің жасым достар 19-да, бұның жасы болса 23-те, менен 4 жасқа үлкен. Все, Лиля, спасибо. Огромное спасибо за покупку. Если еще раз одежда будет, мы свяжемся с вами. Окей. Все. Приятный қыз екен, достар. Окей, майс сөйлеп қойды. Біз қызыл түстік, бұныкі сары түстік екен. Базарық, о, номерін алып отырсың бұл, а? Күт. Что? 26. Мә, номерін кәдімгіде мадин дейтін кәдімгі хитра жопы. Стиметр. Лилия кетіп бара жатыр, достар. Ал, кете берсін. Орыстың қызы ғой, бізге қазақтың қыздары керек, жалпы үйленгенге, бақыт болып кеткенге, дұрыс па, мади? Бізге орыстың қыздары. Қайда? Мен сатпақшысың ба, не? Қызбен кетіп бара жатыр. Мә, достар, подкаблук болып бара жатыр, что-то мына мади бар ғой. Кеттік па, мади? Кете береміз бе? Кеттік. Жалпы негіз балық алып көру керек еді. Сұраймыз ба, удочка бар ма деп? Лиля. А удочка у тебя удочка есть? Удочка? Могу дать. О, серьезно? Маған удочкасын бере салайын деп отыр, достар. Давайте удочкасын алып алайық. Жақсы болшы, жалпы удочка болса. Балық алып жүрмейміз, ай, мади? Опа, удочкасын берді. О, спасибо, Лиля, спасибо огромное. Да не за что, нет. Все, спасибо, удачи вам. Так, қай жақтан алсақ болады екен, а, мади? Осы жаққа лақтырамыз, а? Запросит, так, давайте осы жаққа лақтырайық енді біздер. Қазір біздер не аулайтынымызды көретін боламыз қазір. О, сейлді алып алдым. Так, біздер окунь деген ауладық, окунь деген не қандай, қазақша қандай болады ол? Білмейсің ба? Короче, достар, мына жақта балық алу қиын емес, өте оңай десек те болады почти. Лилия кетті ал, ё-моё, қызды жіберіп алдық қой, мади. Ема, қақтың алып алдың, е?
Арендаға 500 доллар дейді. Арендаға алдың ма не, серьезно? Иә. Базар жоқ, қалай алыпсың? Қақтан алдың? Тоқта. Мына жақта тағы да бір өстір ғой мені. Мынаны ала аламын ба мен? Жоқ, аренда. Подожди, күзік, мынаны көрейікші, алуға бола ма екен мынаны? Ашық па? Қазір көрейін. О, от алып тұр! Прикинь? Ебой, достар! Ебой! Бомжа нөмірде рахат деме! Кәдімгідей даже мен андай мен основной аккаунтта битіп қашын мегенмін ғой. Мам, мынау дерзкі ғой. Мади, жарысасың ба, че там? Жарысасың ба? Қалып қоясың ғой мені, қалып қоясың қазір. Мені қара, басып баратын ғой мен кәдімгідей. Мына тауларды қарашы, әдемі ғой прям. Че там, қалып қойдың ғой мади, жарысам деп. Ат бір болса көрейш. Мен достар четко көрінеді екен, просто четко. Ана жақта таулар енді айта алмаймын, вообще әдемі көрінеді ғой. Закончился топливо дейді. Если у вас есть канистра, воспользуйтесь ей дейді, прикинь. Қара, ота алмайды, альтты басып ота алмайды, закончился топливо дейді, прикинь. Моя мади қазір странди типі көтпесе болды ғой, осы жақта выживать етіп. Все, мен машин секіріп кетейін мен. Судың астын көрейші, айтпақ судың астынан не бар екен. Судың астынан дым жоқ қой, прикинь. Судың астын қара да. Терең жүре берсе. Астан ше үлкен мегалодон келсе, үлкен акула жеп қойса. Акула бар бұл жер, білесің ба? Акула жоқ, адамдардан жоқ. Бар, акула бар. Давай Мадидің артына отырып алайық, отыра аламыз ба біздер? Опа, отырып алдық қой. Әйтпесе мен дейтін қорқып жатсам, типа көлдің ортасында қаламын ба деп. А так-то, Мадида, барго бізде бензин. Достар, біздер осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге көп рахмет. Просто от души видеоның соңына дейін қарағандарына, сіздерге осы бомбажының қанжың сериясына, 4-ші сериясы ма? Пағо, 4-ші сериясы, достар, 4-ші сериясы бітті. 4-ші серияның көргендеріне көп рахмет. Егер де 5-ші серияның көргілерің келсе, осы видеоға 10 мыңнан асам, прям 15 мың, 20 мың лайкқа жеткізіп тұрайық, сол кезде біздер келесі серияны тез шығаратын боламыз. Осы видеода біздер өзімізге үй сатып алдық, яғни бізге подписчик үй подарт етті. Ал келесі видеода біздер өзімізге машина аламыз ба, оны әлі білмейміз. Жалпы менде қазір 201 мың ақша бар, Мадиде ақша бар. Осымен бірге қосылып, ақшамызды қосып, машина алуға болады жалпы, иә, Мади? Қанышты, жақсы дерзкі машина ала аламыз ғой. Және де каналға тіркелуді ұмытпаңдар, төменде подписаться деген қызыл кнопканы басып, и комментарий өздерің керемет пікірлерін жазып кетіңдер, и Радмир себебіне міндетті түрде кіруді ұмытпаңдар. Сіздермен бірге мен Рамазан және де Мади, келесі көріскенше барлықтарына давайте достар. Давайте. Ал біз болсақ ары қарай кайфовать ететін боламыз.